Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы базалық және туынды класстар, мұрагерлік, базалық класс мүшелері мен көріну модификаторларына қол жеткізу, базалық класстың мұрагерлік мүшелеріне қол жеткізу шектеулерін өзгерту. Мақсаты базалық және туынды класстарда мұрагерлікті қарастыру. Яғни өткен лекцияның жалғасы. Класты сипаттау кезінде, оның тақырыбында оған базалық болып келетін барлық кластар тізіліп көрсетіледі. Осы кластардың элементтерін пайдалану мүмкіндігі Private, Protected және Public сияқты қол жеткізу кілттерінің көмегімен реттеліп отырады. Егер базалық класс бірнеше болса, олар үтір арқылы бөлініп тізбектеле жазылады. Қол жеткізу кілттері әрбір класс алдында тұруы мүмкін. Мына жерде мысалда көріп отырғанымыздай. Келісім бойынша класстар үшін private қол жеткізу кілті, ал құрылымдар үшін public кілті қолданылады. Осыған дейін біз тек класс элементтеріне қолданылатын private және public қол жеткізу спецификаторларын қарастырдық. Кластың кез келген элементіне protected спецификаторда қолданылуы мүмкін. Ол иерархияға кірмейтін жеке кластар үшін private спецификаторымен бірдей болып табылады. Олардың арасында айырмашылық мұралау кезінде көрінеді. Оны келесі кестеден көруге болады. Яғни, қол жеткізу кілті базалық кластағы спецификатор мен туынды кластан қол жеткізу берілген мына жердегі кестеде. Кестеден көріп тұрғандай, кілттен тәуелсіз түрде базалық кластың private элементтеріне туынды кластан қол жеткізуге болмайды. Оларды тек базалық класс әдістер арқылы ғана пайдалануға болады. Protected элементтері private кілт арқылы мұралау кезінде туынды класта private түрінде болады. Ал басқа жағдайларда оларға қол жеткізу құқықтары өзгермейді. Мұралау кезінде public элементтеріне қол жеткізу кілтке сәйкес орындалады. Егер базалық класс private кілт арқылы мұраланса, онда туынды кластың public секциясында көріну аймағына қол жеткізу операциясының көмегімен оның кейбір элементтерін таңдамалы түрде туынды кластан қол жеткізуге болатындай етуге болады. Туынды кластың бір ғана ата тегі болса, мұндай мұралау түрі қарапайым мұралау деп аталады. Кластың әртүрлі әдістері үшін әртүрлі мұралау ережелері бар. Мысалы, туынды класта конструкторлар және меншіктеу операциясы мұраланбайды, ал деструкторлар мұраланады. Кластардың мұралануын және мұндайда туындайтын қиындықтарды бір мысал арқылы қарастырайық. Монстр класынан туындайтын, кейбір кездерде пайдалы болып табылатын, ойлау қабілеті қосылған Daemon класын құрайық. Мына жерде монстр класы берілген, кластың жасырын өрістері бар және конструкторлар берілген. Деструкторлар анықталған. Сонымен қатар өрістерге қол жеткізу әдістері, тағы басқа да әдістер, өрістердің мәндерін өзгертетін әдістер қарастырылады. Монстр класының жүзеге асырылуы берілген. Daemon класс анықталады мына жерде, сосын конструкторлар анықталады. Өрістердің мәндерін өзгертетін әдістер қарастырылады.
басқа да әдістер қарастырылады және Деймингласының жүзеге асырылуы келтіріледі. Деймингласына брейн өрісі және синкация енгізілген, өзінді конструкторлар мен меншіктеу операциялары анықталған, сонымен қатар дырау сурет салу әдісі қайта анықталған. Монстр ғыласында барлық өрістер операциялары және үш әдіс берілген Деймингласына мұраланар, ал деструктор келісім бойынша қалыптастырылады. Конструкторлар мұраланбайды, сондықтан туынды кластың өзіндік конструкторлары болуы керек. Конструкторларды шақыру реттілігі төмендегі көрсетілген ережелермен анықталады. Бірінші, егер туынды класс конструкторында базалық класс конструкторының тікелей шақырылуы кездеспесе, онда автоматты түрде базалық кластың келісім бойынша берілген конструкторы шақырылады. Осы ереже Daemon класс конструкторларының біріншісінде қолданылған. Екінші, бірнеше деңгейлерден тұратын иерархия үшін базалық класс конструкторлары ең жоғарғы деңгейден бастап шақырылады. Осыдан кейін объектілер болып табылатын класс элементтерінің конструкторлары класта жариялану тәртібіне сәйкес орындалады да, содан соң барып класс конструкторы орындалады. Үшінші, бірнеше базалық класс болған жағдайда олардың конструкторлары жариялану тәртібіне сәйкес шақырылады. Меншіктеу операциясы тамыраланбайды, сондықтан оны да Daemon классында нақты түрде анықтап алу керек. Функция операцияның жазылуына назар аударсаңыздар, оның тұлғасында базалық класстан меншіктеу функция операциясын нақты түрде шақыру қолданылған. Шақырушы синтаксисін жақсы елестету үшін оператор түйінді сөзін операция белгісімен бірге функция операцияның атауы ретінде түсінуге болады. Базалық класс функциясын шақыру әрекеті базалық класс функцияларынан код үзінділерін туынды класс функцияларына көшіруге қарағанда басымырақ болып саналады. Код көлемін азайтумен қатар осы арқылы программаны өзгерту жеңілдігіне қол жеткізуге болады. Өзгерістерді программаның бір ғана нүктесіне енгізу қажет, бұл мүмкін болатын қателіктер санын азайтады. Төменде деструкторлардың мұралану ережелері көрсетілген. Бірінші, деструкторлар мұраланбайды және программалаушы туынды класта деструкторды сипаттамаған болса, онда ол келісім бойынша құрылады және барлық базалық кластардың деструкторларын шақырады. Конструкторларға қарағанда, туынды класс деструкторын жазу кезінде оның құрамында базалық класс деструкторларын нақты түрде шақыру талап етілмейді. Өйткені бұл автоматты түрде орындалады. Бірнеше деңгейден тұратын класстар иерархиясы үшін деструкторлар конструкторларын шақыру реттілігіне қатаң түрде қарама-қарсы тәртіппен шақырылады. Алдымен класс деструкторы, содан кейін класс элементтерінің деструкторлары, олардың соңынан базалық класс деструкторы шақырылады. Монстр класына мұраланған өрістерді туынды класс функциялары пайдалана алмайды, өйткені олар базалық класта превейт түрінде анықталған. Код көлемін азайтумен қатар, осы арқылы программаны өзгерту жеңілдігіне қол жеткізуге болады. Өзгерістерді программаның бір ғана нүктесіне енгізу қажет, бұл мүмкін болатын қателіктер санын азайтады. Егер Daemon класында анықталған функциялардың осы өрістермен жұмыс істеуі қажет болса, онда оларды базалық класта протектор түрінде анықтауға немесе оларды монстр класында функциялар көмегімен пайдалануға болады. Әдістердің мұралануын қарастыра отырып, Daemon класында сипатталған draw әдісі монстр класында дәл осы атауға ие болған әдісті қайта анықтайтынына назар аударыңыз.
Себебі әр түрлі кейіпкерлерді бейнелеу әр түрлі орындалады. Осылайша туынды класс базалық класстың сәрекеттерін тек тоқтатып қана қоймай, сонымен қатар түзете де алады. Базалық класстың қайта анықталған әдісіне туынды класстан қол жеткізу, көріну аймағына қол жеткізу операциясының көмегімен нақтыланған, оның атауы арқылы орындалады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.